Қостанай облысында ауыл тұрғындарының экономикалық белсенділігі анағұрлым арта түсуде. Атап айтсақ, жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша шағын несиеге бөлінген қаржы көлемі 2011 жылдан бері 45 есеге өскен. Тиімді шарттармен берілетін несиеге енді ауыл ғана емес, моноқала тұрғындары да қол жеткізе алады. Мемлекеттік бағдарламаның артықшылығы жайында осы өңірдегі тілшіміз айтады. Нұрлан Омаровтың осыдан бір жыл бұрын нақты жұмысы жоқ еді. Бүгінде ол 5 адамға кәсіп тауып беріп отыр. Жас жігіт биылғы мамыр айында мемлекеттік бағдарлама арқылы 3 миллион теңге алды. Бұл қаражат керекті станоктарды сатып алуға толық жетті. Кәсіпкер құрылысқа қажет ағаш дайындау ісін қолға алмас бұрын жобасын жан-жақты ойластырыпты. Осы идея ойыма келгені кедендік одақ ашылғаннан кейін. Өйткені Ресейден ағаш алып келу қазір қиын емес. Мысалы, біз Ресейден алып келсек, мына жерде кесіп өзіміз сатып аламыз оны. Қаламыздың жақын маңайларда құрылыс жүріп жатыр. Оны қазір өткізу қиын емес. Нұрлан тәрізді кәсібін енді бастаған жандар үшін мемлекеттік бағдарламаның тиімділігі көп. Кәсіпкер аяғынан тұрып алғанша 1,5 жыл мерзім беріледі. Содан кейін негізгі соманы 4,5 жыл ішінде қайтарады. Бағдарламаға енгізілген игі жаңалық шаруашылық түріне қарай қайтарымсыз көмек беру қарастырылған. Инженерлік коммуникация жұмыстарын жүргізуге шағын бизнес ашқандарға қосымша 3 миллион көлемінде қайтарымсыз гранттар беріледі. Ал бұл несиелердің алмас бұрын біз бұл кісілер егерде бизнес ашуға өзінің деңгейі әлі де жетпей тұрған болса оларды оқудан өткіземіз. Биылғы жылы біздің облысымызда 120 адам оқудан өтіп олардың барлығы түгел дерлік шағын несиемен қамтамасыз етілді. Биыл Қостанай облысында шағын несиелеу үшін 900 миллион теңге бөлініп, бүгінге дейін 416 жоба қанағаттандырылған. Ақша алған тұрғындардың 70% мал шаруашылығын дамытуды мақсатты тұпты. Жеңілдетілген шағын несие енді моноқала тұрғындарына да берілмек. Қостанай облысында моноқалалар тізіміне Рудный, Жітіқара, Лисаков пен Арқалық кіреді. Несиелеу тәртібі жұмыспен қамту 2020 бағдарламасында бекітілген шарттар бойынша жүреді. Моноқалалардың тұрғындары үшін бөлінген қаражат көлемі әзірге 123 миллион теңге. Ол тамыз айынан бастап беріле бастайды. Анталы жандар нақты ақпаратты жергілікті жұмыспен қамту орталықтарынан біле алады. Аулай Маудан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы.